Үйіңізге игілік беруімізді күн яқшы болсын республика деген беру бардырады. Қарашай Шеркеш республикадың өкімет кітапханасында Ноғай әдәбиятының имсаниятының күніне бағысланған кешілік өзді. Бойыл Амалама ФНК-дың өр советінің басшысы, Ноғай өкімет театрының етекшісі, белгілі ямағат политикалық әрекетші, язушы Сепердің ұлы Валерий Казаковтың 75 жылдығына бағысланды. Қараймыз. Сепердің ұлы Валерий Казаковтың аты тек республикада тұл, оның тұсында ноғайлар яшайтаған басқа өкіметлерде де игі таныс. Ол белгілі язушы, өкімет әм ямағатшылық әрекетші, Ноғай өкімет театрының етекшісі болады. Мереке досларды бір ияды деген атпан республикадың өкіметлік мүллет кітапханасына язушылар, шайырлар, адабиятшылар, журналистлер, ямағатшылық әрекетшілер, әлімлер, педагоглар, артистлер, педагогикалық колледждің студентлері, Ноғай театрдың коллективі, сасшылар елділар. Амалламады юргістуші кітапханадың бас библиографы Талигюль Мижева Валерий Сеперовичтің үз, яратушылық, ямағат политикалық әрекетлері ақында толы хабар берді. Кітапханадың етекшісі Салих Юсупович Хапчаев ноғайлармен байланыслы амалламаларда дайым да ноғай халықтың дүниялық өлшемді икон тарихы, маданият ақында дайым да мақтау манайды. Естественно, культуру, историю, искусство, литературу его создают, создавали. Ар халқында тарихында, яшауында, язушылар, шайырлар икон орын тұтадылыр. Валерий Казаков өз мүлетінің өктемі болады. Казаков Валерий Сеперович. О жизни этого человека можно было бы рассказать многое. Достаточно отметить, что Государственная национальная библиотека имени Халимат Байрамуковой о жизни и деятельности этого человека рассказывала выпущенных своих трех книгах в последние два года. Думаю, сегодня многие скажут о нем немало доброго, и вы услышите о нем. Я скажу коротко. Он прошел путь от рядового электрика до министра Карачаево-Черкесской республики. Қарашай Шеркеш республикадың баспа министрі Альберт Кумуков мерекеші далғыслап, Валерий Сеперовичтің ноғай әдәбиет байлығын сақлауда орны, республикада мүлетлер ара татымлықты беркітуде әм өз халқының сыйын көтеруде номай үлісін Кыргызстан анақында белгіледі. Для меня очень приятно сегодня быть вместе с вами здесь, поздравить вас. Бо йолғыста қатнасата анымға мен бек қуанамын. Валерий Сеперович қорымның икон үлгісі. Ол яс яуқады йолластырушы, кеңесші. Бұл мен сүйінішілі хабарман бөліскім келеді. Баспа министерствадың алған тоқтасыман келісті тезден баспа үйінде Валерий Казаковтың кітабын яшауға ендіру бойынша құлықларға кірісіклер. Приняла решение включить тем план книжного издательства Карачай-Черкесской республики, включить вашу книгу. Валерий Казаков Қарашай Шеркеш республикады өрметлеу деген йоғар сауғадың иесі болады. Сау яшауын ол халқына қызмет қылып келетір. 1974 жылда ол тұлпар деп аталынған яс яуқа яратушылық біргуын түзген. Звезда Бабай деген кітабы үшін Валерий Сеперович Горки атла дәбет премиясына тиісленген. Казаков ноғай ем орыс тілінде язылынған асарлардың авторы болады. Филипп үйімнің босағасында алтын құсақ, тоғыз қаптал деген шығармалар халқ арасында игі белгілі. Қыпшақ айы деген ямағат политикалық художестволы журналдың спонсоры әм учредитель болған. Керу Кавказ халқылардың маданиятына қосым еткені үшін «Знамя бессмертного полка» деген пьесасы үшін «Адабиат» деген номинацияда Крым Шампхаловтың медаліне тиісленген. Бірнеше ел ноғайлардың бірлік ямағатшылығын басшылаған. Ол аталық қауғада қалған әскершілердің даңқына мемориал комплекстің проектін түзген. Ноғай ел маданият автономиядың басшысы етіп сайланған. Республикадың баспа министрі болып әрекетлеген. Казаков етекшілей таған Россия ноғайлардың ФНК-сы ноғайлар 21-ші өмір, тарих, тіл, маданият, әуелгідің келейікке деген халқылар ара үлмі практикалық конференцияның учредителлердің бірі болған. Президентлік грантлардың амалы арқалы Үрмі Тергеу институттың әлімлерімен ноғайша орысша сөзлік шығарған. Сол қадер әрекетті бажарған әдемге «Ер егіт, ел югін көтерер» деп ноғайда айтылады деді өз сөзінде докладшы филология әлімлерінің докторы Насыпхан Суюнова.
Қарашы Жеркеш Республикадың халқы язушысы Исак Апаев, Валерий Казаковпан 50 елдан артық заман қатнайдылар. Мен оға «Қыпшақ айы» деген журналды баспалау ойды білдіргенде ол мақыл көріп, біз бірге ісілеп, өзіміз спонсор, өзіміз учредитель болдық, дейді Иса Суюнович. Біз Валерий Шеперович Казаковпан 50 елден көп таныспыз. 50 елден көп яратушылықпа жолында таныспыз. Деп бала заманда, не заманда бірге өскен жоқпыз. Ем сол яратушылықта та байланыстар көп. Онасын не де халқ үшін жүрген нелерде өзгерістерде де көп бірге жүрген заманда еткен затларымыз көп. Не Валерий Сибирович өзі несімен қайдан білейін, жігіттігімен өзін көрсетеді. Никогда бір неден бір кепте тұрады. Ол үйгі халыққа көрім, халыққа неді ярдамласады демек. Язған жаты да, күшілі он книгаларын. Язған заманында бек даңқылы болып, нетті, орысша да шықты, ойша да шықты. Оны со 9 қаптал, соңы яз, оқылды адамлар халқы арасында таралды. Орысша да оқыдылар оларды. Адабиат институтта оқитан заманда да оны білділер онда. Оны білетан үйкен язушылар мені де танитанеділер, маға расқан сайын Валерады сорап, оның саулығын, язған затын қызықсынып тұратанеділер. Оғай арасында бізге ол көбінші деп, соны халқ затлар үшін жүргеніне белгілі. Құдыры ерді де белгілі. Деп, язған заты да, театрда мұны сөйлесілегенінде, ол мұны деп өзі нетіп, көңілленіп, яшауда жүріті ана дейм. Халқа ару қарайды, халқа игі затлар еткісі келеді, ем етеді. Ноғай дауысы газетадың «Вестник народа Кавказа», «Маметекей» журналдың редакторлары Алтынай Атуова, Асан Найманов, Султан Нартоков мерекешеді құтлап сауғалар ұзаттылар. Кешілікті қонақыларға деп Қарашы Жеркеш Республикадың сыйлы суретшісі Қошәлі Зарманбетовтың яңы сурет выставкасы, «Ноғай адабиат дүниясы» деген көрсетпесі ұйғынланды. Валерий Казаков ақында «Адабиат, театр, ямағатшылық әрекет» деген видео очерк көрсетілді. Аллаға шүкір, ойлаған рақтарым болып барады, Аллаға мүгір шүкір. Енді сәші мені сөйлеп, мені театрымызды бір ару олып нетсе, енді мені драматургиямызды біраз аяқ сұлсаса. Ондан соң ойланымын соң бір кітапқа отырып язбаға, деп, сонды бір қару қаса, сөйтіп язармызды ойланымын. Оңаса, солы яшауымызды, литература мен хоббиде олып кетті. Материалдар көп, яз-яқ заттар көп, көп заттар бар. Бөтінде бүгін күнде тілімізді, ақырын-ақырын тілімізді сөніп париятырған деп тұрады. Сонан сөйіп, айтатаным, сөніп, дейтаным, келген яс-яуқан, ноғойша оқымайдылар, ноғойша сөйлемейділер, ноғойша айқасымайдылар. Сол заттарды етек үшін, литературада, ноғой литератураға өсіп келетірған ясларға, қызларға. Өзімізді аңылағанымыз, өзімізді білгенімізді берсек, сонан артық бір затты еқті өленемін. Язып, оны бір өзі оқымы еқ болып, шаң басып қаңыны пайда еқ. Мұна өсіп келетіпін, ясияу қалды, қызларды, балыларды, соға тілге, дінге, қайдан білейін, әдетке, елға, литератураға осын, театрал искусство осын, не осын, соз атылға тартып. Сонды бір аруытты көрсім, сонды емаратларымын. Менің зат қайды қарады, мені сөйлі дүниядың қаралымызды төгірігінде болатан затлар, со қайды қарады, менің зат қайғысын, со қауғазды, со қайтпасызды, тез болса құтылсын деп, со аман есіп құтылсын деп, со бізім патшалығымызға,
денсаулық болсын деп ойланамын, соны тілеймін, соны халықлар ара бір-біріміз арамызда тыныштық болсын деп, халықлар бір-бірлерін сүйсінер, бір-бірлерін сыласынар деп, халықтардың сыланының арасында өзімізді, милетімізді, новайымызды тілін мұтпасын деп, туған ерін мұтпасын деп, ойда сөз бар, ит тойған ерінде қалар деп, яғни қыш асырамасын да, юртларында негерін аруд яшасынар деп. Сондай мен сол заттарды ойланамын, сол заттарға қайғырамын, басқа заттар көрдім жатты. Сүйінемен адамын өсіп келатыған балалар нелерді, өзі спорттан неден үлкен дүнияға белгілі болып спортсмендеріміз шықтылар міне, алла разы болсын деп ниетемін. Сол искусство культурамыз неміз болса, анаған заттар да болды деп ойланамын. Әдеп құлықта юртларында құлықлар шықсалар, яғни қыш асырамаса соны сүйінемін. Черкес қаладың технологиялық колледжінің тарих дәрістерінен оқытушысы Пашагерейдің ұлы Арсен Карасов оқу отанда СИМ Аврайы икон оқушылардың санында. Оның педагогикалық әрекеті 25 жылға жуық заман. 5 жылдың бойында Арсен Карасов тарих дәрісінен ОГМ ЕГЭ бойынша эксперті болады. 2 жыл о комиссиядың басшысының орынбасары болған. Түнеуінлерді 2023 жылда президент фондының грант еңушілерінің атларын білдірділер. Олардың санында тарихтан оқытушы Арсен Карасов. Конкурсқа ол Ноғайдың үйі бұрынғысы әмәлігісі деген проекті түзген. Оның негізінде Ноғай әдебиет классигі Суын Қапаевтың яратушылығы әм оның Ноғайдың үйі деген асары. Оқытушыдың кеспісі ең манелі кеспілердің санында. Неге десе, оқытушы деген инсан ар адемнің бақтысында икон орынды тұтады. Педагогтың әм еластырушыдың сұлыбынан, дерісті тереннен беріп білгеннен, оның адемшілік қасиетлерінен, оқушыдың келектегі яшауы, қыралымыздың келектегісі тар байланысылы. Сонан себеп, ар қайсымызда да білім берген ең сүйеклі оқытушыларымыз, насихатшыларымыз, еластырушыларымыз бар. Черкес қаладың технологиялық колледжінде өз құлығына бары күш қуатын, білімін салып сілейтаған педагоглар бар. Ама солардың арасында өз жоғары едаплығыман, юрыс тұрмысыман, кеспіге алалықтың белгісі болып әрекетлейтіған деп барысы Арсен Пашагереевич Карасовты белгілейділер. Еркісі Қарашай Черкеш педагогикалық университетін бітіргеннен соң республикалық музейінде ілмі құлықшы болып, соң Қарашай Черкеш гуманитарлық тергеулер институтында, Еркін Шахар Аграр колледжінде тарихтан оқытушы, соң Черкес қаладың бірнеше орта мектеблерінде дерс берген, халқылар араб полиглот колледжді әрекетлеген. Қайсы ерді сілесе де, Арсен Карасов оқушылардың ар қайсысын терен білімлер алуға тұспарлайды. Мен өзім қарасылардан, ата юртымыз Тоқтамыс. Анам оқытушы болған еді, орыс тілі мен литературасы. Өзі құлық еткен Қызыл Юрт ауылда. Анан соң көшкен заманда Үшкекен ауылда, Малағарашай районында. Сонда құлықшы болып, учитель болып, завуч болып, неше бір жыл құлық еткен. И со заманда қарап, тағы бір адаммен уже өзім оқитан заманда расқаман, бізде мен оқытаным областной национальный школа интернат город Черкесск. Сонда оқыған заманда бір Алимет Бек Ару оқытушы бар еді бізде, Губанов Арсен Хамзатович деп. Бізде история общества знания береді анады. И сонауын тыңлап, козды да еміп, есімді саулай зат көреді анам. Сүйтіп айтаты анады, сүйтіп аңлататы анады бізге. Со заманлада уже ақыртын-ақыртын өзім сұрау болған заманда кім болақпан, не етікпен. Со заманларда уже ақыртын басыма кіреді анады оқытушы. Арсен Пашагереевич, бірінші дерісіңіз есіңізде қалды ма? Қалай озған еді ол? Бірінші кере ұрыққа шыққан заманда икон классыларға, 11-ші классыға кіргенім.
И со заманларда взлевареды история народов Карачаева Черкесии. И со предмет таберетанемен балларга и ситуподу без басладок новеллардан акна целесуп. Ну, басқа қырларды да қарағанек, қарашайлар, абазалар, шеркешілер, ноғайлар, қазақлар. И со заманда бір бала менен сұраған еді, а бізге затқа керектен ау деп. Вот сіз айтатаныңыз, историямыз, карта, большевиклер, царлар, кімді босын, зат етіп біз соны алмамыз. Болған затларды білмеген әдем, Эртен бүшінді аңғалықты, о көрмейді зат болатаған. Сөйлі біз қарасақ, біздің құралымыз, Савлай, государствамыз, Россия. И бір 100 ел артқа қарасақ, со заманда да сетіп болған еді. Со заманда да құралымыз қауғада болған еді, Первый мировой қауғада. Со заманда да адамлар бар еділер, айтатанылар, керегім со бізге. Зат етік біз, анда құру буржуйлар ақша алады. И зат болған еді соңынан біз білеміз. Революция, экреволюция, февральский буржуазно-демократический, октябрьский социалистический революция. Ана соң гражданская война. Соңына оның ішінде қалған адамдарды сөйлегешігім саналайын еділәр. Арсен Карасовтың тұспарлығы, тынышлық қылығы, тевентелігі, ұсташа деріс беріп білуі өзіне ес еттірмей болмайды. Оның оқушылардың МС елдасыларының арасында басы икон. Ислеген елларының бойында ол юзлеген оқушыларына берк терен білімлер берген. Оқытушы өз ісінде әлігі заманға келісілі білімлендіру технологияларын қолланады. Дерісілері қызықлы болып өтеділер. Оның студентлері білімге ұмтыладылар, ашыладылар, яратушылық өнерлерін күшлендіреділер. Мы очень обрадовались его приходу в наш коллектив. Это высокопрофессиональный человек. Он настолько все исторические события объясняет интересно студентам, что история для ребят сейчас становится у нас самым любимым предметом. Он у нас хорошо рассказывает, анализирует сегодняшнюю ситуацию, потому что это сейчас очень необходимо, четкое понимание, ясное понимание нынешней ситуации. Ведет большую общественную работу. Он является членом Общественно-народного фронта Карачаево-Черкесской республики. У нас в коллективе является председателем методической комиссии преподавателей общественных дисциплин. Арсен Пашакиревич бек ақылы адем, о өзін предметін бек ару алимет айтат, берет. О басласа басында бар затта сақтанат. Мында он студентлер и қорқадылар, ем сыйлайдылар, ем сүйеділер. 25 елға юық педагогикалық іс әрекетінің бойында ол бір күнде сайлаған елінің дұрыслығына шекленмеген. Бұын көп елардың озуыман сенімлік кепте мені мектепке келген бақтымға разы екенімді айтпаға боламан дейді Арсен Пашагереевич. Ол корым алғандай оқытушы. Карасов өзінде педагогтың, тәрбиелеушінің, психологтың игі сапатларын сыйыстырады. Бала қайдай қытымлы қылықсыз болса да, о бала. Бала деген сөзді міндеп икон буквалармен, икон сөзбен жазбай керек, зат етпесе де о бала. Ақыртын сөйлесіп, аңлатып, 5 кере де, 10 кере де сонауын айтып, аңлатып, со заманда бала аңлайды. Білім ол не зат деп юмады бітірер едіңіз? Білім о күш, білімсіз адам күшсіз адам. Білмеген адам аңламайды, зат етпей, қайтып етпей. Педагогикалық әрекетінде тапқан едімсілері үшін Арсен Карасов баленше сый өрметлерге, Карачаево-Черкесия Республикадың парламентінің білімлендіру министерствадың сый грамоталарына, түрлі жоғары оқу орындарының ректорларының мүсіреу хатларына тиісленген. 5 жылдың бойында Арсен Карасов тарих дәрістерінен ОГМ ЕГЭ бойынша эксперт болады. 2 жыл ол бұл комиссиядың басшысының орынбасары болған. Қайсы істі де адам деген инсан мақыл көріп, бет беріп әрекетлесе,
юрек парахат тавады, дейді Арсен Карасов. Сыйлы олдасылар мен сізвен аманласаман, яхшылықпан қалыңыз.